өзінің жаңа бір шарттары бар. Әрине, дін мынау кез келген ауруды жаратқан Алла Тағала оның шипасын да берген жаратқан дейді. Сондықтан оның шарттарын іздеу дінде бар. Дін ешқашан аурудан емделуге қарсы болған емес, болмайды да. Өйткені бұның барлығы Алланың хикметіне негізделген дүниелер. Кейде айтып жатады, әрине ауру келген кезде сабыр ету керек, оның шипасын Алла береді, бірақ бұл қол қусырып отыра беру керек деген дүние емес. Оның емделу жолдарын қарастыру керек, іздеу керек, жаңағы шарттарын орындау керек. Осы шарттарын орындау барысында адам әртүрлі нәрселерге жүгініп жатады. Дәрігерлерге жүгініп жатады, дәрілерге жүгініп жатады, жаңағы әртүрлі шипалы шөптерге жүгініп жатады. Басқа да көптеген шарттар бар, қазір қоғамда таралған соларға жүгініп жатады. Бұның ішінде заңдылары бар, заңсыздары бар, дінге сәйкес келетіні бар, сәйкес келмейтіні бар, пайғамбардың рұқсат еткендері бар, рұқсат етпегендері бар. Сонда дейтін пайғамбардың істеген әрекеттері мен емделу жолдары да бар. Бұның ішінде жаңа қан алдыру, хиджама жасату, сүлік салдыру сияқты көптеген түрлері бар. Өйткені адамның организмі әртүрлі себептерге байланысты сауығып кетуі мүмкін. Ауруына байланысты әртүрлі адамдар шипасын әртүрлі нәрселерден табады. Біреуге шипа болып саналған нәрсе екінші біреуге шипа болып саналмауы да мүмкін. Сондықтан әртүрлі альтернативтерді, әртүрлі нұсқаларды қарастыру бұл дінде тыйым салынбайды. А сол үшін кейде жаңа Құранның аяттары, дұғалар немесе басқа да қасиетті сөздермен шипа іздеп жаңағыдай дем салу деген нәрселер бар. Осы дем салған кездерде жаңағыдай шүкіру дейді, осы рәсімдерді жасалып жатады. Әсіресе мынау көз тиген балаларға көбірек көз тиіп жатады, көз тиген адамдарға, тіл тиген адамдарға бұл дінде бар дүние. Осындай шүкіру әдістерімен жаңа адамдарды селт еткізу арқылы басқа да тәсілдермен адамдардың жаңағы нервтік жүйке клеткаларын орнына келтіру сияқты әдістер қолданылады. Бұл дінде тыйым салынған дүниелер емес. Бірақ бұның ішінде шүкіруді, мына дем салуды айтқан кезде бұның дұрыс бағыттағысы бар, теріс бағыттағысы бар. Мұхаммед пайғамбарымыздың тарихында да осындай жағдайлар болған. Жаңағыдай түйінге дем салу, тараққа дем салу, пайғамбардың тіпті науқастанып қалған жағдайлар да бар. Сондықтан оны дұрыс ниетте, аурудан сауығу ниетінде жасалу керек. Әйтпесе сиқыр ниетінде, біреуге зиян келтіру ниетінде жасалатын болса, бұл дұрыс болып саналмайды.